16 жасқа дейінгі көрермендерге ата-аналармен бірге көруге ұсынылған. Адамның қандайда бір мақсатпен сапарға шығуы мұқтаждық себепті болады. Жолаушының жұмысы жүрсе бітеді дейді қазақтан алғанда. Жолға шығып, сапар шегу барысында мұсылман адам ұстанатын кейбір қағидалар бар. Сапарға шықпас бұрын, жол жүру барысында сапардан оралған кезде мән беруге тиісті әдептерді естен шығармауымыз қажет. Жол жүрудің әдептері қандай? Бағдарламамыз осы мәселеге арналмақ. Сапарға шыққан адам әрдайым ол белгілі бір жұмыстармен, бәлкім белгілі бір адамды зиярат етуге, яғни оның хал-жағдайын білуге, болмаса алыстағы туған-туыспен, туған-туысқанмен қарым-қатынасты жақсартуға, яғни белгілі бір мақсатпен ол адам сапарға шығады. Яғни мұсылман адамның сапарға дайындығын, яғни отбасылы адамның егер де сапарға дайындығын атап өтетін болсақ, ол адам өзінің, яғни сапарға шықпас бұрын өзінің отбасының, яғни бала-шағасының сол сапардан келгенше оның азық-түлігін, киім-кешегін деген секілді жағдайын жасап кету керек. Аллах Тағала Ниса сүресінің 101-ші аятында айтады: "Астаузубилла. Ва иза зарабтум фил арзи фалайса лакум джунахун ан тахсуру мин ас-сала". Егер жер бетінде сендер сапарға шығатын болсаңдар, намаздарды қысқартып оқуда сендерге күнә жоқ деп. Және имам Бухарида келген хадисте Анас ибн Маликтен риwayat етілген хадисте пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям ол Анас ибн Малик разиллаһу анһу айтады: "Хараджна ма Расулллаһ саллаллаһу алейхи ва саллям мин Макката иля Мадина, фа кана наби саллаллаһу алейхи ва саллям юсалли ракъатайни хатта раджана иля Мадинати" дейді. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям бірге Мадинадан Меккеге сапарға шықтық дейді. Анас ибн Малик разиллаһу анһу пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям алдында 10 жыл қызметте болған сахаби ғой енді. Пайғамбарымызбен саллаллаһу алейхи ва саллям Мадинадан Меккеге сапарға шықтық. Сонда пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям барып қайтқанша сапардан екі рәкаттан намаз оқитын еді дейді. Дұға. Сапар әдебі жолға шықпай тұрып басталады. Күнедегі мұсылмандар сапарға шықпас бұрын жаратушы Раббыға жалбарынып, екі бас истихара намазын оқитын болған. Яғни бұл алдағы істің хайрын тілеп, бір Аллаға тәуекел етіп барып жолға шығу деген сөз. Ислам шариғаты сапарды әртүрлі түрлерге бөліп қарастырады. Ол себепті де ең бірінші сапардың түріне байланысты айтатын болсақ, ол жаңағы адам баласын өз-өзін ілімін арттыру үшін, немесе өзінің қандай да бір жаман, жағымсыз жаңағы сипаттардан арылу мақсатында, немесе қандай да бір Алла Тағаланың белгілерін тану мақсатында сапар шегу. Бұл сапар жаңағындай шариғатымызда мақталады. Себебі адам баласын сапарға шыққан кезде ілім алу мақсатында шығатын болса, бұл Алла Тағаланың елшісінің хадистерінде көптеген сауапты іс екендігі айтылады. Сол себепті де сол сияқты жаңағындай өзінің белгілі бір жетіспеушілігін, немесе қандай да бір мінез тұстарындағы жаман жақтарын, қырларын байқау үшін, неге себебі адам баласы бір жерде отырып қалған кезде өзінің жаңағындай сабырсыздығын, немесе жаңағындай біреулермен бөлісе салу деген мәселені, осындай бір сипаттардың қаншалықты қандай деңгейде екенін білмеуі мүмкін. Бірақ сапарға шыққан кезде ол жерде әртүрлі жағдайлар болады. Сол кезде адам тығырыққа тірілген кезде өзін басқаша көрсетуі мүмкін. Сол себепті сол кезде өзінің жетіспейтін қырларын байқап, біліп алу мүмкіншілігі бар сапарға шыққан кезде. Алла елшісінің оған Алланың игілігімен сәлемі болсын пәк сүннетін оқып көрсек, ол кісінің сапарда болатын қиындықтардың хайрын сұрап, Аллаға жалбарынғанын байқаймыз. Және сахабаларына да жолға шығар алдында: "Уа Алла, біз сенен осы сапарымызда ізгілікті, тақуалықты және өзің риза болатын іс-әрекетте болуымызды сұраймыз" деп айтыңдар деп өсиет еткен. Одан қалды сапарға шығатын адам өзінің отбасы бала-шағасына қарайтын, оның хал жағдайын әрдайым сұрап тұратын бір сенімді адамды соған бекітіп кетсе. Одан қалды сапарға шығатын адам пайғамбарымыз сүннеті бойынша екі рәкат намаз оқып шығатын болған. Яғни бұның барлығы да сапарға алдын ала дайындық деп атауға болады. Сапардың түрлері өте көп.
Соның бір үлкен сапардың бірі ол қажылыққа сапар десек те болады. Яғни осындай бір сапарларға адам өзінің алға қойған сапарын алдын ала ойлап, сондай бір ыждахаттылықпен, сондай бір шынайы ықласпен сол сапарға дайындалса керек. Демек, бұл сапарда Алла Тағала, яғни пайғамбарымыз алейхиссалам хадистерінде келеді, егер де бір-бірлерінің араларында, өз араларында қарым-қатынаста жақсылықларын келсе, яғни сапарға шығындар деген. Яғни бұл жерде де, яғни жақсы бауыр, жақсы дос, яғни таңдау. Ол да негізінде пайғамбарымыз сүннет амалына жатады. Өзінің жаңағыдай дінін немесе дініне қандай бір қауіп-қатер төнген кезде сапарға шығуына болады. Бұл да болса сапардың бір түрі. Не мәселен пайғамбарымыздың хадисінде айтылады, бір адам 99 адам өлтіріп, кейін тәубесіне келгісі келеді. Сол тәубесіне келу мақсатында оған үлкен бір атақты ғұлама сол замандардағы оған мынандай бір өсиет айтады. Яғни оның тұратын жерін ауыстыру мәселесін. Небі себебі адамның жақсы тәрбиеленуіне, жақсы жаққа қаратай өзгеруіне, мынау тұрмыс тіршілігінің ішіндегі жан-жағындағы адамдардың да қаншалықты рөл атқаратындығын байқатады. Сол кісіні істейді, өзінің жаман адамдар көптеп тұратын ауылынан жаңағы ізгілер, жақсылар тұратын ауылға қаратай сапар шегеді. Қоштасу. Көнеде қазақ халқы жол жүргелі отырған кісіні жылы лебізбен жортқанда жолын болсын деп шығарып салатын болған. Сапарға аттанғалы тұрған кісі де жақын туыстарымен қоштасып барып жолға шыққан. Жол жүретін кісіні туыстарымен жақындары шығарып салып, оған арнап тілек тілеуі пәк шариғатымызда да ұнамды істерден саналады. Жен біліп қойымыз керек болған нәрсе, сапарға шығып жатқан кезде кейде көлікке отырамыз. Өзіңнің көлігің болуы мүмкін, немесе басқа көлік болуы мүмкін, автобус, самолет, пойыз болуы мүмкін. Соның дұғасы бар екен. Мына Зухруф сүресінің 13-ші аятында келеді, көлікке отырған кезде көлік дұғасы. Астағфирулла. Субханаллази сахара лана хаза ва ма кунна лаху муқринин ва инна иля роббина ла мунқалибун деген аят бар мына. Мына кімде-кім осы дұғаны оқып отыратын болса, қандай көлікке болса да, Аллах Тағала сол адамды сол көліктен аман есен түсуіне жауап береді екен. Аллах Тағала мен оны өзінің қорғауыма аламын, аман есен солдан сол көліктен түсуге дейді. Кейде самолетке отырған кезде адамға үрей басады. Е Алла, сапарымды берші өзің. Осы аман есен ұшып қонайыншы деген жағдай әр адамның ойында тұрады ол. Пайғамбарымыз сасының хадистерінде келген қажылық мәселесі, одан кейін джихад мәселесі, яғни елін қорғау мақсатында сапар шегу. Осы сапарлардың түрлері де жаңында не шариғатымызда мақталған. Одан кейін сапардың тағы бір түрі ол адамның денсаулығына, сол сияқты тұрмыс тіршілігіне зиян тиген кезде сол зияннан алыстау мақсатында сапар шегу. Бұл да болса сапардың яғни бір түрі. Міне осындай мақсаттарда сапар шегіледі. Ал енді шариғатымыз осы сапарларға түрлі үкім берген. Ең біріншісі жаңағында жек көрінішті макрух үкіміне ие сапардың түрі. Ол жаңағы ата-ананың разылығын алмай белгілі бір сапарларға шығу. Одан кейін жаңағында белгілі бір жерлерде шұқпалы жаңағында оба ауруы тарап кетуі мүмкін. Сонда елді мекен болатын болса, ол елді мекенден басқа жаққа көшуге болмайды. Сол себепті бұл да жек көрінішті сапарлардың түрі болып есептеледі. Онда жерлерден жаңағыдай басқа елді мекендерге оның ауыстыруына, сапар шегуіне жаңа шариғатымыз рұқсат етпейді. Одан кейін келесі үкім ол мұстахаб дейді, яғни мақталған, жақсы көрілген сапар. Ол жаңағыдай білім алу мақсатында, сол сияқты қандай да бір құлшылықты Алланың разылығын ниет ету мақсатында, осындай сол сияқты өзінің белгілі бір ұстаздарын немесе білімді ғалым ғұламаларды зиярат ету мақсатында сапарға шегу. Бұл да болса не адамның осы сапарлардан пайда алу жаңағындай несі пайда алу мүмкіншілігі зор. Сол себепті де бұндай сапарларды шариғатымыз құптайды және мақтаулы сапарлардың қатарынан қосады. Жол жүргелі тұрған адаммен қоштасарда оған дініңді, аманатыңды және амал әрекетіңді сақтасын деп Алладан сұраймын деп дұға ету пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам сүннетінде тіркелген тілектерден саналады. Шариғатымызда келесі рұқсат етілген сапардың түрі бар. Бұл сапарлар көп жағдайда адамның ниетіне байланысты болып келеді. Неге? Себебі адам мәселен өзінің
бала-шағасын асырау мақсатында бір жаққа сапар шегіп жұмысқа орналасуына сонда бір мақсатта сапар шегетін болса, ол шариатымызда рұқсат. Неге? Себебі осы нәпақаменен ол бала-шағасын асырайды. Кейін адамдарға қоғамына көмектесуіне, жаңа садақа беруіне мүмкіншілік туады. Сол себепті бұндай сапар рұқсат етіледі. Ал енді келесі сапар болуы мүмкін, яғни қажылық мәселесінде ол Алланың разылығы үшін емес, ахирет үшін емес, керісінше адамдардың мақтауына лайықты болу үшін, адамдар оны жаңа қажы болып келді, осындай бір ілтипатына, қошеметіне қалу мақсатында осындай бір ниетпен шығатын болса, бұл сапар рұқсат, бірақ ол адамның ахиретінде ешқандай пайда бермейді. Сол себепті біздер сол сапарға шыққан уақытта осы үкімдердің қайсына лайықты сапарға шығып жатқандығымызға мән беруіміз керек, яғни осыған көңіл бөлуіміз керек. Көпшілікпен шығу. Ұзақ жолға жалғыз шығу мәкрух, яғни Алла жек көретін амал. Сондықтан да мұсылман адам шамасы келгенше сапарға жалғыз шықпауға тырысқаны жөн. Бірақ сапарлас адам табылмаса, жолға жалғыз шыққан кісінің бұл ісі айыпталмайды. Фиқта келтірілуінше 85 километрден ары қарай шығатын болса, 15 күннен аз уақыт қашығатын болса, сапар оқиды. Егер де 15 күн немесе одан ары қарай көп тұратын жер болатын болса, онда ол адамдар намаз тол оқиды. Қазіргі заманда мысалы вахтаға барады адамдар, бір ай жұмыс істеп келіп, демалады, сонда сұрақтар толып жатады. Ол намазды қалай оқиды деп. Егер ол барып жатқан жері сол 15 күннен көп болатын болса, 15 күн болатын болса да, ол намазды тол оқиды олар. Қысқартып оқуға болмайды. Одан аз уақыт болатын болса, сапар ниет етіп шығатын болса, 4 рәкат намаздар 2 рәкаттан оқылады. Рамазан айында сапарға шыққан болса, ол өзінің еркінде қаласа ораза ұстайды, қаласа басқа күн ұстап береді. Себебі Аллах Тағала Бақара сүресінде осы Рамазан оразасы жайында келтіреді. Уан кунтум марда ау ала сафарин фа иддату мин айямин ухра. Егер сендер ауру болсаңдар немесе сапарда болсаңдар, онда басқа күн ұстап бересіңдер оразаны деп. Әрине, қауым болып жүру сақтықтың көрінісі. Жаман айтпай жақсы жоқ дейді қазақтан алғанда. Жаныңа сапарлас адамың болса, ауыр жүкті көтерісіп жәрдемдесуге, шаршап шалдыққанда алмасып күзетуге, құлшылықты жамағатпен өтеуге өз септігін тигізеді. Бір жерге барып қалдың, сен білімді, бір абыройлы адам шығарсың мүмкін. Сол жердің адамдары сені танып, сіз бізге имам бол деп имамдыққа өткізіп қойса, онда ол кезде жамағат қайтады екенсін. Мен мүсәпірмін. Екі рәкат намаз оқығаннан кейін мен сәлем беремін, сендер намаздарын толтырып қойыңдар деп айтып, халықты ескертіп қою керек екен. Сонда мүсәпір адам өзі екі рәкатын оқып сәлем бере береді де, арқадағы адамдар қалған екі рәкатты толтырып қою керек болады. Басшыға бағыну. Бөлінгенді бөржейт деген сөз бар. Шариғатымыз бөлінуден сақтанып, бірігуге шақырады. Әрі сапар кезінде де осы бірлікті сақтау үшін үшіне одан да көп адам болған жағдайда араларынан бір адамды өздеріне әмір, яғни басшы етіп тағайындағаны жөн. Яғни бір топ болып шыққаннан кейін ол жерде біз бәріміз, барлық адамдар жолаушы ретінде есептеледі. Яғни жолаушыларға, яғни сапарда жүрген бір адам әлбетте әмір болуы мүмкін. Яғни бұл жерде де әмірге бағыну мәселесі. Яғни сапарға шыққан адам араларынан бір адамды әмір қылып сайлайтын болса, ол әмірге бағыну, яғни сол сапарда жүрген жолаушыларға міндет болып саналады. Яғни егер де ол әмір тек қана жақсылыққа үндеп, жақсылыққа шақыратын болса, әлбетте ондай әмірге бағыну сол сапар жолаушыларына міндет болып саналады. Жол жүргенде бір кісіге ғана бағынудың астарында үлкен даналық жатыр. Сапар аяқталғанша, жетекші қылып тағайындалған адамға басқалары идағат жасап бағынады. Бұл жолда жүрген кісілердің ауызбіршілігіне, сапар барысында кездесетін машақаттардың жеңілдеуіне зор ықпал етеді.